Аэлитамен бірге кешкі асымызды, ауызашарымызды өткізіп, көптендер көріспеп едік. Айтатын әңгімелерде толып қалған екен акасы. Енді қол бос қазір, не істейміз? Өсек айтып, өстіп кешкі әңгімелермен, кешкі осындай посиделкалармен өткізіп жатырмыз. Күндер жылынды, прям күшті. Аэлита, не айтасың, Жамсал? Ну, я по тебе соскучилась очень. Реально, уже көп болып көріспегелі, я. Надо почаще видеться, просто уақыт тапшылығы, жұмыс, басқасы. Зухра ханым, как всегда, деловая, за ней не угнаться, ее не поймать, короче, вот. Оразың қабыл болсын енді. Барлық жақсылықтарды тілеймін. Осы жыл сен үшін бір өтісіндей күшті жыл болсын. Өсе бер әрқашанда. Мысалы, тек жақсылық тілеймін. Я тебе всегда говорю, что ты красотка. Вот, никого не слушай, только иди вперед. Ты идешь в правильном направлении. Елдер айтса айта берсін. Вот, осылай керемет, кеште отырмыз Аэлита екеуміз. Тамақ өте дәмді, барлығы керемет, көңіл күйде тамаша, атмосфера супер. Еще бір-бірімізді действительно қатты сағынып жүрміз, иә? Иә, көріспегенімізге бір ағап болды негізі. Все равно... Біз алдында кездесіп сторис түсіруге үлгермей қалыппыз, әңгіме айтамыз. Потому что мен түн ішінде келемін да, қолым босаған кезде. Таңғы сағат 4-ке дейін де соға. Иә, сосын жүгіреміз ауыз бекітуге. Керемет көңіл күймен енді осы жерден шығып ары қарай тағы бір заведениеге баратырмын подругаммен кездесуге. Екінші подругаммен Азатпен келе тұратын. Как мой сегодняшний лук, деп қояйыншы. Бүгінге особо көп сторис болмаппын, оказывается. Бүгін базарда жүрдік, подругам екеуміз керек заттарды алып. Сол. Бір әдемі заведениеден екінші әдемі заведениеге келе жатырмын. Құрбыма. Кешкі әңгімеге кішкене жаңбыр жауып жатыр енді. Ну, это нам погоду не испортит, в принципе.